Мен Бейсенғазы Нұрдәулет Мәлікұлы, Алаш ұлттық патриоттық партиясының белсенді мүшесі. Біздің елде халық билікке сенуден қалды. Әділдік іздеген азамат полицияға, прокуратураға және сотқа сенбейді, өйткені бұлардың бәрі жүйеге тәуелді. Өркениетті елдерде, мен әрине бұл жерде АҚШ немесе Еуропа сияқты халықпен санасатын елдерді айтып отырмын. Сот мемлекет басшылығына бағынбайды. Осының арқасында бұл елдерде сот шешімі билікке тәуелсіз. Біздің ұсынысымыз сот жүйесін шынайы биліктің бір тармағына айналдырып, 100%-лық дербестік алып беру, әділдік іздеген ағайын тым құрығанда сотқа сенуі керек. Ел боламын десең, бесігіңді түзе. Алаш партиясы. Жасасын Алаш.